Алматыда қазақ телевизиясының қара шаңырағында ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесі кеңінен тойланды. Жер мен көкті жаңғыртып жеткен Наурыз күніне орай телеөнердің ардагерлері арнайы келіп ұжымға ақ батасын берді. Қазақстан телерадиокорпорациясы Алматы филиалының қызметкерлері өздерінің өнерлерін көрсетіп мереке көркін қыздырды. Сонымен қатар елге белгілі дәстүрлі әншілер әннен шашу шашты. Ұлтымыздың салт-дәстүрімен жөн жоралғылары қайта түлеп, байырғы тұрмыстың құнды қазынасы көрсетілді. Өйткені бұл жаңару мерекесі жалпақ жұртты бірлікке бастап, ынтымаққа үндейтін ерекше күн. Тілек көп. Ең алдыменен айтарымыз, Алла бізге жатқылық бермес екен деген тілек айтқымыз келеді. Мейір қайыр бойымыздан сөнбес екен деген тілек айтқымыз келеді. Біз жақсылықта бас қосып бір-бірімізге жақсы сөз айтатын кез келді ғой деп ойлаймын. Бауырымыз бүтін, басымыз аман, әз Наурыздан әз Наурызға аман-есен жетейік. Бәріміз бай, қуатты болайық.